Астана қаласындағы смартфон иелері, құрылғыңызға сенімді сервистік орталық табу қаншалықты қиын екенін білесіздер. Біз сізге тамаша шешім ұсынамыз. Телефон жөндеу сервисі Астана сервис. Біздің кәсіби мамандар телефонның моделіне қарамастан телефонның барлық түрлерін жөндеуге тәжірибелі. Біз тек оригиналды қосалқы бөлшектер мен арнайы жабдықтарды пайдалана отырып, құрылғыны тез және тиімді қалпына келтіреміз. Мұнда сіз кез келген мәселелер бойынша тегін кеңес ала аласыз. Сіздің телефоныңыз жай ғана құрылғы емес, сіздің өміріңіздің ажырамас бөлігі екенін түсінеміз. Сондықтан біз тез және мінсіз жұмыс жасаймыз. Сіздерді Рамазан 33 адресіне сағат 10-нан кешкі 8-ге дейін күтеміз.